Сегодня на базе областного многопрофильного лицея-интерната проводится республиканский этап предметной олимпиады общественно-гуманитарным направлением. В нашем регионе участвует 36 детей, плюс один ребенок с Назарбаев интеллектуальной школы. Каждая область проводит у себя на местах по 9 предметам. Это история основы права, казахский язык, литература, русский язык, литература, английский, немецкий, французский языки. Также русский язык в казахской школе, казахский язык в русских школах. Ведь по этим предметам пишут 10 и 11 классы. Областық сайыста топ жарып, бүгінгі сайысқа қатысып отырмын. Жалпы бүгінгі сайыстың өзектіліне келері болсақ, бұл олимпиадаға мен бір жарым айдай тыңғылықта дайындалдым. Өзімнің облыстық кезеңдегі олқылықтарымды толтырып, барынша шыңдалдым деп айтсам да болады. Дәл жаңағы тапсырмаларға келер болсақ, қатты қиындықта тудырған жоқ, былай айтқанда оңайда болған жоқ. Өзіме орташа, нық сеніме жазып шықтым.